85 карат, Серега, бас куда? Алмаз, келіңіздер. Жайғасайық. Жайғасыңыздар. Жайғасайық. Келіңіздер. Төрледіңіздер. Ассаламу алейкум, Серега. Ал. Қалыңыз қалай? 85 карат тобы. Келіңіздер. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Сіздердің де отыратын күндеріңіз бар екен. Алдарыңыз қалай? Эфир бойы. Тұрып тұрасыз. Құдайға шүкір. Алыстан аттерлетіп келдік. Отырыңыздар. Шаршап деп. Айтпақшы, бағана шай дайындап еді. А, карантин, ораза екен ғой. Ораза екен ғой. Оның үстінде карантин. Көңіл күй қалай? Таңмен таласа оянып, ерте тұрып бір. Нешеде тұрасыздар осы сіздер таңғы хабарға келу үшін? Біз 3-тен бастап тұрып аламыз. 3-тен басып тұрып аламыз, оразамызды бекітеміз. Сосын ораза бекітпейтіндер де бар. Иә, Серега бар ғой, ол деген. 5-те тұрады ғой, 5-те. Негізі түнгі 2-3-те тойдан келмейсіздер ме негізі? Жоқ, тойға уже бармағалы 2 жылдай болып қалды. 2 жылдай болып қалды. Серега, қалыңыз қалай? Жақсы? Бәрі күшті ғой. Ана барабан ұрып шаршаған жоқсыз ба? Аха, тамаша. Негізі халық сізді көп таниды, біледі. Серёганың прическасының өзі не есін? Ой, прическасы деген ол сұмдық қой енді ол деген. Мынау таң азанмен тұрып прическа бүйтіп ретке келтіру прическаның қиын емес пе? Жақсы, үйреніп қалдыңыз ғой. Алмас, кешегі эфирді мен көргенмін, енді әріптестеріміздің жүргізген Мейрамбек пен Асылзат жүргізді. Сонда эфирге көп жазды 85 карат туралы. Қандай ән еді біздің оқырман жаным? Жаным, иә. Осы әнді бір айтып жіберсек үзіндісін, өйткені кешеден бері сұрап жатыр адамдар, мен көрдім. Қыздарыңды иә, сосын жазып жатқан ба? Иә, сол қыздарды сындырайық халық әнге. Жаным, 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 кетпейсің есімнен, тек сен жаным, кетпейсің есімнен, тек сен жаным, тек сен жаным деп ойлай қарғам. Охо, тама. Сіздің неге көңіл күйіңіз жоқ? Иә? Бар көңіл күй. Бар ма? Рас па? Сіз анау Таиланд фильмі бар ғой, Оңбак, содағы Тони Джаға ұқсайды бар ғой? А? Иә, иә, айтады. Микрофон да ұстамай отырсыз. Бәрі үйреніп қалған мен ба? Бәрі не, Алмас қашан сіздер сүйрей береді, а? Кім деп қап, Серёганы ұрып қойсаң бүйтіп, а? Жалпы қалыңыз қалай? Жақсы, шүкір. Жақсы, бәрі. Ұйқы қанды ма, шаршап қалмадыңыз ма, күнде-күнде сағат 3-те оянып? Қой, кете беремін сізге. Топтың атауы неге 85 карат? 85 карат деген, карат деген алмаздың өлшемі. Бізде Maroon 5 деген бар ғой. Алмаздың өлшемі, яғни сіздің атыңыз алмаз, сонда барлығы сізге. Бұрын мен мына жанымды айтып жүрген кезде алмаз Ақылбек болып шығып жүрдім ғой. Сосын енді топ болғаннан кейін, артта лайв бэнд болғаннан кейін маған бір лақап ат керек болды да. Музыканттармен бірге керек деді. Так, не бар, не бар. Не істеймін? Онда карат деген алмаздың өлшемі тұра берсін дедім де, 85 деген ол Ұлытаудың төңірегінде жатқан бір 85 ел деген ру бар, ол наймандардың ішінде. Мына группа сондай 85 карат болсын деп сөйтіп қойдық оны. Ол анаяқтың келе саған жоқ. Мысалы енді сіз шетелде оқыдыңыз, иә? Иә, Канадада оқыдым, мен Москвада оқыдым, Ташкентте оқыдым. Ташкентте оқыдыңыз ба? Ташкентте де оқыдым, үшеуде де оқыдым. Сол шетелде оқып осы. Жасыңыз нешеде, Алмас, қашан үлгердіңіз осы? Неге Қазақстанға келіп Моцарттар сияқты ма? Кішкентай кезінен Моцарт. Тыңдаңызшы мені. Шетелде оқып, иә, оқыдыңыз. Сонда басты мақсатыңыз сонда Қазақстанға келіп жаңағы топ ашу ма? Жоқ, ол былай болды. Негізгі мамандығым оркестр дирижері болды ғой, музыка академиясында жүрген кезде. Одан кейін магистратураға түстім. Оның параллельно мен хобби болдым, ән айту деген. Біз өзіміздің хоббиді қазақша не дейтін? Әуестік. Әуестік болды да, содан ән айтып жүрдім де, мен Ташкенттерде клип түсіріп 2006-2007 деген сол кездерде. Содан Ташкенттің дыбыс режиссерлары ұнап, мен одан параллельно дыбыс режиссураны оқыдым Ташкенттен бастап. Одан жүрдік та, сосын осы Канададан оның шыңы бар. Зелено Андрей деген бар, сол жақта ютуб каналында Грэммиді алған. Ол бізде мировой екінші адам, звукорежиссер адам. И сол кісіде оқыдым, Канададан бітірдім, 2 жылдай оқыдым. Болды. Осы тіпті неге керек қой, мынау лайв бэндпен мен мысалы тұрған кезде құран айтып тұрған жоқпын.
ана жерде лайв бэндпен бір руководить етесіз, екіншіден ана жерде ана үш планшеттер тұр, көрдіңіз бе? Е, ана планшетте менде дыбыс ішінде реттеп отырам, бәрін тежеп. Чтобы на экранға дыбыс жақсы кету үшін. Шетелде оқығаныңыз көрініп тұр, өз-өзіңізге керемет жаңа жарнама жасай екенсіз. Сонда Серёганы, біз ана жерде еңбектенесіз ғой, не істейсіз өз жалпы? Сергей барабанщик, мықты барабанщик қой. Иә. Бұлардың бәрі дипломированный музыканттар мыналардың бәрі. Серега, жалпы Оляжанмен туысқандық байланыстарыңыз бар ма негізі? Ала бермесі Серёганың мазасын. Да. Микрофонды ұялмаңыз құрсын. Қашан не қылай бересіз ғой? Сіз құдасыз. Сіз құда... Когда свадьба? После карантина. Все? Келесіз ғой? Мы еще сыграем с Алмазом. Қонақ болып келесіз ғой? Гостем. Конечно, я же кудагей. Тамаша! Құрмат осар, карантин біткеннен кейін. Құдақ, кудагей, барлығы өзінде. Бірнеше аталды егер осы тойға келесіздер, Серега, я? Рас қой? Жақсы. Жалпы топ қалай құрылды? Серега, жалпы шетелдің тауып алдыңыз ба, қай жерін тауып алдыңыз? Біздің құданы. Жоқ, бұл топ бізде 5-ші құрам. 2014-те мен осы топты аштым да, содан бері осы 2021-ге дейін келе жатырмыз ғой. Алғашқы атауы Алмаз Ақылбек Гауди болды. Гауди деп көбісі біліп жүрді. Одан кейін жаңа 85 карат деген дұрысырақ болар дедім да. Зачем Алмаз Ақылбек, Қайрат Байкен, формат деген сияқты бір копировка болды да. И содан 85 карат деген общий бір не болсын деп солай құрылды. Абу бізде бас гитарист. Абу Чайковскийді оқиды. Айтасың да өзің туралы. Неге айттың деген сияқты болып қалдың ғой, Абу? Бәрі жақсы ма? Чайковскийді емес, просто. Қай жерде? Эстрада, цирковой колледж ғой. Елібеков атында. Иә, Елібеков атында. Қандай мамандық бойынша? Бас гитара. Тамаша. Нұрым клавишта ойнайды. Иә. Стоматолог мамандығы деп. Жақсы ма, Нұрым? Сізде бәрі ама? Жақсы. Көбісі осы 85 каратқа... Мен мысалы музыкалық мектепті фортепианысын бойынша бітірдім. Жеті жыл. Тамаша. Ертеңнен бастап онда сізді 85 каратқа... Алмаз. Алмаз бұйырса. Біле жүріңіз енді. Жарысып тұр. Кастинг болып жатса шақырыңыз. Енді жалпы карантин не өзгерді? Карантинде мен үшін бар ғой, былтыр көп нәрсе өзгерді. Біріншіден карантин Оразан уақытында келді. Оразада мен хатым құран түсірдім. Сол хатым құран түсіргеннен кейін мен ол жерден баспаналы болуды тілеген тұм. Баспаналы болдым, мәшіне алдым, енді үйлену керек деп пе. Енді оны биыл тілеп жүрміз. Сондай, одан кейін онлайн концертімізді бердік біз. Осы Инстаграм желісінде. Сондай-сондай жаңалықтар болды. Одан кейін мен сварщик болуды үйрендім, сантехник болуды үйрендім. Негізі бар, ал өзіне жәмен жарнама жасайды екен. Енді... Болды. Осы бағдарламада тамамыз. Оның жүрегінде нең бар, Оля? Там біреудің жүрегі маңызды тұрмасында? Енді Алмасқа қыз табу керек қой, сол қызға табамыз, енді оның қыз бала таппай шығар енді? Сол үшін сұрау отырмын. Алмас, мен табам, уайымдамыз? Болды. Сұрау отырмын. Болды, табам. Табам деп отырмын. Оля деген қалай кетті. Да, Серегаға. Сізде қалай, жұп бар ма негізі? Да, я женат, жена казашка. Двое детей. Күйі бала құда ма, күйі бала ма өз, а? Күйі бала, білесі ба қандай екен, күйі бала? Күйі бала, это күйі бала. Күйі бала. Мен білмей осы туыстардың атауларын осы жақсы білмей. Взять, взять күдеген. Взять. Күйі бала, ол взять. Сонай, тұр, бар, шай қой десең, а? Жақсы. 85 каратты кәдімгі енді. Иә, қызық енді. Негізі бар ғой, сіздердің жанкүйерлеріңіз көбі, көп ау, иә? Инстаграм, әлеуметтік желіге көп жазады. Осы 85 карат кәдімгі жаны ашып ше. 85 каратты былай негізі қазіргі былай қатты жарнамасы болып маңғанмен, біздің әдемі мына қайда қашан деген қазір айтатын өлендердің олардың миллионнан астам жүктеуі болған статистика бойынша. Google-дағы қарасаңыз, 85 карат деп жасаңыз, поискта өзі шығады. Сонда үшін. Қанша хит әндеріңіз бар? Қазіргі таңда қазір қайда қашан менің білгенім жаным ол өз алдына. Одан кейін әдемі деген өлем бар, әдемі әсіресе, сосын жақында әр түрлі Google-ға терсеңіз, Google өзі шықтырады. Бір 5-6 точно бар. Нақтысы бар.
Енді алдағы уақытта... Таксистер біледі ғой, таксистер. Отырған кезде қосып қой 85 каратты. Мейрамбек алдында көрсеттік. Әдемі деген бренді, е? Таксистер тыңдаса, онда болды дей беріңіз. Онда болды. Тамаша, 85 каратты біздің... Одан артықпасқа не тілейміз, е? Сол ғой. Тұрақты көрермендерімізге жүрек алды лебіздеріңізді, тілектеріңізді білдірсеңіздер. Енді мына карантинде бізде жағдайларымыз түзелсін, карантин бізден аулақ кетсін, ешкім ауырмайық. Ең басты денсаулық дейді ғой, байлық. Сол жақсы болайық, бәріміз бай болайық, қуатты болайық. Жақсы. Енді 85 карат сіздерге де шығармашылық табыс тілейміз. Енді біздің тұрақты көрермендерімізге керемет бір әндеріңіз болса. Жаңа әнді айтып берейін, қайда қашан деген. Қадірмен көрермендер, арнамыздан алыстамаңыздар. Бүгінгі 3 сағатқа созылған эфиріміз өз мәресін жетті. Келесі күні аман есен қауышқанша. Қадірлі көрермен, 85 каратын орындауында тамаша ән эфиріміздің соңында әнді қабыл алыңыздар. Күндеріңіз жақсы өтсін, біз сіздермен ертеңге дейін қоштасамыз. Ертең әдеттегідей таңғы сағат 7-де хабар арнасын қосып таңғы хабарды көруді ұмытпаңыздар. Қадірмен көрермендер, таңғы хабар әр қашан қосылу болсын. Ал 85 карат әнді орындауға дайын, ендіше қабыл алыңыздар. Жүрмін жаным жабығып, сіз селенде, жолға қарап сағынып, қайтып келерде. Алматының таңдағы, тербегенде лебі, жүрегімнің маржаным, армандаймын сені. Армандаймын сені. Қайда қашан деп алмандаймын, өткен күнге оралмаймын. Сенсіз көптен, күлсіз көптен, күндеріміз бірге өткен. Жанымау қайда сол? Басқа тап болдым деп, өзіңше мені келеме іздейсің.